Kegele barsam suradım Allah, kabada tursam jıladım Allah. Tövülsüz menin elimnin jaqqan, söndere görme şırağım Allah. Malından jedik suğundan ıştık, otanım senin körmedim ıstık. Orpaqa seni jetküzü üşün, Allah'nın ädil jolına tüstü. Allah. Karasam bizdey bakıttı kim var? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, velillahil hamd. Al, yol basın. Otanım degen paygamber sözü, Allah'a kolun jaygandar sözü. Haramğa karnı toygandar emes, imanğa jürek toygandar sözü. Babalar ekken balıız bakta, biri gör ömür bakta şahta. El jürtüm aman bağırım bütün, ya Allah bizi tül gözden sakta. Allah, Allah, Allah. Şükür, şükür Allah'a şükür. Şükür, şükür Allah'a şükür. Kökte sunkar, jerde tulpar. Karasam bizde bakıtta kim var? Allahu Ekber, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Mekke'ye barsam suradım Allah, kabada tursam jıladım Allah. Tövülsüz menin elimnin jaqqan, söndere görme şırağım Allah. Malından jedik suğundan ıştık, otanım senin körmedim ıstık. Orpaqa seni jetküzü üşün, Allah'nın ädil jolına tüstü. Allah, Allah, Allah. Şükür, şükür Allah'a şükür. Şükür, şükür Allah'a şükür. Kökte sunhar, jerde tulpar. Karasam bizdey bakıttı kim var? Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allah.
Otanım degen paygamber sözü, Allah'a kolun jaygandar sözü. Haramga karnı toygandar emes, imanga jürek toygandar sözü. Babalar ekken baluuz bakta, biri gör ömür bakta şahta. El jürtüm aman bağırım bütün, ya Allah bizde tül gözden sakta. Dostlar, ne su yerden Marat ağam menen koşlasamaz. Bir talay azır men de Marat ağa üyrenip kalıp edim. Ar jak karay imkaniyat jok, ar jagına karay maşın jok mende. Durus tüşünesiz azizler. Men de bir türlü bolup turup anda rasın aytkanda. Егер апарып әкелем мен деген адамдар болса, аз мен бүгін қайтаман, өксіде азғантай жұмыстарым бар. Егер қараға дейін еле 500 километр, осы жерге дейін 2 күнде келдік. Бүгін қайтсам, қоңыраттан асып кетсе 2 сағатта барамын. Ертең келіп апарып, азик сені сол Маратаға апарып, тағы бір сүйімкі қыл жібер дейтін біздің ықылас пентлеріміз болса, мен яқ демеймін, әзіздер. Дұрыс түсінесіз. Марат ағаға ақ жол тілейміз. Жолы болсын. Аллахтың панахына, әзіздер. Дұрыс түсінесіз мен. Әзіз достар, Дауд атаға да келдік. Құранымызды да оқыттық мына жерден. Әзіздер. Сол жерден Марат ағамен қоштасамыз. Марат ағаға жылы-жылы сөздеріңізді комментарияларға қалдырып, Марат Ұста 2022 каналына өтіп, ағза болын. Уже міне Марат аға енді мынада міне ағына өз жұмысын дауым етеді. Достар, міне, бір түрлі болып қалды, бармайсаң ба деп, енді артынан және мына биіктен жамал қиналып отырғанын сіздерге көрсетеміз әзірге. Өзі көп айтатын еді, жол азабы, көр азабы деп. Артқа қайту жоқ, бір аяғым жерде, бір аяғым жерде, бір аяғым көрде дейтін еді. Алла разы болсын. Енді қорықпай қоямын деп. Марат аға, настроение қалай? Настроение қалай? Қаламан дегенге бір түрлі оқымадыңыз ба? Не қай, қай. Құда қалесе, нөкіске барып қайтып келемен, еге спонсорлар болса, апар бакелетін. Олды, шөрден қайтысаң ба онда? Сөрден қайтаман ауа? Олады, олады. Құда қалесе, үйреніп ам қалдық Марат аға саға. Олады, олады. Қиналып кетіресі, қиналып. Әзіздер, дым қатты бейгеге мінер. Менің естуімше, ана ойда мына биіктік 70 метр деп естетін ем. Со подъем, не мына подъем? Со дұрыс па? Достар, мен Марат ағамыз азаппен биік подъем. Мына ойдан басап мына биіктік 70 метр биіктік деген Назайып қалды бәт. 18 мен кетірсің Марат аға. 18 мен кетірсің, 18 мен. 18 мен кетірсің. Олады.
çok iyi de çok iyi. Kırtın kısalamazsan bu pet kaçarı batın. Şina pısayız mı? Ana kaçkına gidelim ya. Dostlar, Üstürk'tün basındamız. Nağız kaskırga geldik. Marat ağam köp korktu benim. Üstürk'tün basında kaskır yok. Trastın boyuna kaskır rakılamaydı oğlum. Ya jüri verin. Uzak aparamızda. Jüri verin. Muhabbetim seni şoytama. Güne güne.
жагдайлар бар экен мына жерде. Страшный болуп калган. Мына шайхана ма да? Мына эски шайхана бар экен. Марат агамыз ошо шайханага барып калды. Мен кексейдим сен еле жаса. Сен не мара түскенім хаша. Мен кексейдим сен еле жаса. Бер қарай шамалды соғып. Енді маған еш қашан жолса. Мұхаббатым сені шойтама. 5 kilometre sudan keyin sotuzun çıkar. Yendi mağan hiç kaşan yoksan. 10 kilometre kumar mı ya? 10 kilometre. Ne stari. Neyse. Kara kuzun Şeyhana. Şeyhana. Ne trassın var ya? Aşıklık usunday. Ne bu aşıklık kumalı? Yendi bu oldu bu. O ne yenge baraman degen usunday kum aşıklık kum. Марат ағанам кішігірім қорқытқанымыздым. Алдын қорқытып едік кішігірім. Незіз ата келсеңем келе берсін деп тұрды Марат аға. Шыққан жолына қайтпаймын. Мінекей Марат ағамызым театр. Алла разы болсын, шаршамасын. Ойбой, жақылатып көрсетейін мінекей. Машиналар сигнал басып өтіп жатыр. Театрда күн ыссы мүмкін емес. Марат ағамыз үстіртке келді, үстіртке. Үстіртке мінді подиум. 70 метр биіктіктегі үстіртке мінді, әзілер. Шаршап қалды. Ана подиумнан мүмкін аңсат емес. Көріп тұрған болсаңыз, мына жақта ой бар. Bir podiumdan mindi, ikinci podiumdan jene mine. Ezler. İki podiumga mindi, yendi bir yağında. Podiumluk yok. Pirival deydi o. Yendi pirival yok, tekst. Kişigirim, kişigirim var, bırak yendi şarşap durgan bizi bitki bilinedi o. Yeli sol telefon tımbayı yatır. Ne? Жүклерін жеңілеу қылып тасып кетіп едік, енді жүгі ауыр болады, біз жүклерін тасып машинамен алып кетіп едік, әзілі. Соменен біз қайтамыз, Марат ағамен қошласамыз. Aldım ana tarafta. Oho, kayırdı mı ya? Son zavut diye. 10 kilometre var ne yapmışta? 10 kilometre. Aa. Ondan kopuyor. Ya 10 kilometre diye var. 25 kilometre diye var mı? Mülle turgu körün turgu mülle. Ya hey. Ya 10 körün turgu akşola bu. Bu cak mı körün? Ya hadi akşola kaç kilometre kaldı? 6 kilometre. Akşola diye gir. Hoş. Ақшолақ анау 60 км. Сот зотқа барып демалсаңыз. 20 км дей бар. Бар. Айналып барасың да оған, мына прямо көріп тұрып, айналып барасың да. Оны мына бар. 15 км дедіңіз бе, жан неге дейін? Сот зотқа. Ауа. Онда 35 25 км бар да онда? 30 км бар содыға. Қалай тағы? Бармаққа тағас, бармаққа. Е, бармаққа ма? Бармаққа тағып басып кете бересің. Астағфирулла, өзің білесің ғой. Қалималарды тағып. Астағфирулла деп кете берсеңіз ам болады. Бармағын арашотлап алмаңыз, кегізіп сөйтіп. Айша, ортаң ма? Я, мына бармаққа, мынаған. Бірінші бармаққа тағылып. Қане. Я, я, мына мен. Мына мен басып кете береді не? Мына басып кете береді. Астағфирулла. Бармағын сол кете бересің. Мына сол, мына.
Son өзүн кысартып не кылбаң, тош не кыл. Санап бара бересиз да неден? Жолдо. Астагфируллах деп. Sanap kötü bir adam. Astagfirullah. O düş boğan gezi mi? Ya o subhanallah, subhanallah o düşür et aytılar. Kine elhamdülillah de aytılar. Kine odan kine Allahu akbar o düşür et aytılar. Şimdi bırakma. Ben de yok oğlum, bakın bir tane. Kıska kıska oğlum. Tabii. Fakat kazanma. Hayır.